Халықаралық Экспо 2017 көрмесіне қатысты барлық жұмыстар кестеге сай атқарылып жатыр. Бұл туралы бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада Халықаралық көрме бюросының бас хатшысы Висенте Лассерталесті қабылдау барысында мәлімдеді. Кездесуде Экспо 2017 халықаралық көрмесін ұйымдастыру және өткізу жұмыстарына дайындықтың барысы талқыланды. Лассерталес өз кезегінде көрме жобалары сәтті жүзеге асырылып жатқанын, оған оның жалпыұлттық ауқымы мен Қазақстан президенті тарапынан көрсетіліп отырған ұдайы қолдау септігін тигізіп отырғанына ерекше тоқталды. Лассерталес ертең жоспарланып отырған Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысушылардың бірінші жиналысына әлемнің түрлі елдерінен шамамен 140 өкіл қатысатындығын тілге тиек етті. Вы пристально следите нашей подготовкой к Экспо и оказываете большую поддержку и помощь нам. Наверное, вам уже доложили, мы идем по графику. Ваши приезды всегда очень важны, чтобы нам скорректировать свою работу, вовремя подготовиться к проведению этого мероприятия, очень важного для Казахстана. Құрылыс жедел қарқынмен тіпті кестеден оза жүргізілуде. Мен 25 жылдық жұмыс барысында нысандар құрылысының осынша тез және тиісті деңгейде жүргізілген ешқашан көрмегенімді айтқым келеді. Алдағы Экспо 2017 көрмесі табысты өтетініне толықтай сенімдімін.